Қазақстанда ауқымды саяси өзгерістің алғашқы кезеңі аяқталды. Мұны мемлекет басшысы айтты. Қазір Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен елдің әлеуметтік-экономикалық дамуы жөнінде кеңес өтіп жатыр. Үкімет үйінен Қорған Қонысбайұлы тікелей эфирге шығып ақпармен бөліседі. Қорған, қайырлы күн. Сіз эфирдесіз. Қайырлы күн. Ассаламу алейкум, көрермен. Кеңейтілген кеңеске министр өзге де орталық органдардың басшыларымен қатар барлық деңгейдегі әкімдер мен мәслихаттардың өкілдері қатысып отыр. Әдетте мұндай үлкен жиында өңірлерден делегаттар көп қатыса бермейтін. Жиында шыққан мемлекет басшысы атқарушы және өкілді билік арасында тиімді қарым-қатынас орнату маңызды екенін айтты. Қажет болса, олар бірін-бірі толықтырып қолдап отыру керек деді. Президенттің барлығын бүгін Астанаға жинап отырғаны осыдан болар. Хош. Жиында екінші болып сөз алған премьер-министр негізгі экономикалық көрсеткіштерге тоқталды. Смайловтың айтуынша, кәсіпкерлік саласында жаңа реттеуші саясат енгізіліп жатыр. Атап айтсақ, қаңтар айынан бастап міндетті талаптар реестрі ашық түрде жарияланды. Енді реестрде жоқ талаптар бойынша тексерулер жүргізілмейді. Биыл заңнамадан бизнес үшін 10 мың керексіз талап алынып тасталады. Бұл тексерулердің санын едәуір қысқартпақ. Бір қатар басым қызметтер бойынша проценттік мөлшерлемені субсидиялау мерзімі 5 жылдан 7 жылға дейін ұзартылды. Бизнестің жол картасын қаржыландыру көлемі 224 миллиард теңгеге дейін ұлғайтылған. Шағын және орта бизнесті қолдау шеңберінде биыл 20 мыңнан астам жобаны субсидиялау, 18 мыңнан астам жобаға кепілдік беру көзделіп отыр. Биыл индустрия саласында 1 триллион теңгеге 170 жаңа инвестициялық жобаны іске қосу жоспарлануда. Жалпы 28 триллион теңгеге 770-тен аса жобаның инвестициялық пулын пысықтау жалғасып жатыр. Одан кейін мына релокациялау шеңберінде 24 компания Қазақстанға көшкен, тағы 43 компания бойынша жұмыс жалғасуда. Индустрия саласында биыл 1 триллион теңгеге 170 жоба іске қосылады. Осының есебінен 15 мыңға жуық жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланып отыр. Мемлекет басшысы баяндамалар арасында жаңа өзенге тоқталды. Шағын қалада күні кеше болған жарылыстың салдарын жою жұмыстарын тез арада бітіру қажет. Жалпы жаңа өзен мұнай-газ саласына ғана қарап отырған моноқала екенін атап өтті. Сол себепті моноқаланы дамыту үшін арнайы кешенді жоспар қабылдадық деді. Осы құжатты мейлінше жүзеге асыру керек. Үкіметті бұл жұмысқа жауапты болады. Батыста әсіресе мына Маңғыстау өңірінде жастар көбіне мұнайшы болғысы келеді. Бұл дұрыс емес деді Қасым Жомарт Тоқаев. Мұнай қоры таусылғанда аймақтағы ахуал тіпті күрделене береді. Бұл енді белгілі. Сондықтан жастардың басқа да кәсіптерді игеруіне жағдай жасауымыз керек екенін атап өтті. Бұл жұмысты арнайы жоспар бойынша атқару қажет деді Қасым Жомарт Тоқаев. Мысалы, бүгінгі заман өзекті саласы мына ақпараттық технологиялар. Сондықтан осы Маңғыстау өңірінде технологияларды дамыту ісінде жан жақты жұмыс жүргізуге болады. Жалпы біз көз ашық білімді жастарды тәрбиелеуіміз керек деп бірнеше баяндамашының арасында Қасым Жомарт Тоқаев осындай өзінің пікірін білдірді. Қазір міне Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев баяндама жасады. Одан ізін алып Павлодар облысының әкімі сөз алды. Ал енді мемлекет басшысының негізгі баяндамасы күтіліп отыр. Әзірге айтарым осы. Қуаныш. Қорған, ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, тікелей байланыста әріптесім Қорған Қонысбайұлы болды.